Қайырлы күн, құрметті әріптестер, сіздердің алдарыңызда Назарбаев зияткерлік мектебінің бастау сынып мұғалімі Сабдинайна Романтаевна. Бүгінгі қарастыратын сабағымыз, жалпы пәніміз математика, бөлім формулалар, тақырыбы күнделікті өмірде формулаларды қолдану. Бұл бізде үшінші сынып. Сабағымызда жалпы оқу мақсаты күнделікті тұрмыста және есеп шығаруда жұмыс өнімділігі, баға, жол, арақашықтық, тік, бұрышты параллелепипед көлемі, тік төрт бұрыштың ауданы мен периметрінің формуласын қолдану. Сондықтан сабағымыздың мақсаты ол күнделікті тұрмыста және есеп шығаруда формулаларды қолданады. Яғни сабақтың соңында балалар өнімділік, баға, құн, жол, аудан және көлемнің формуларын күнделікті тұрмыста немесе есеп шығаруда дұрыс қолдану қажет. Сонымен сабағымызды бастайық. Ең алдымен құрметті балалар, барымыз орнымыздан тұрып, әдемілеп тұрып, өйткені өлең шумағын бірге айтып көрейік. Математика керек әр күнге, математика қажет өмірде. Математиканы оқиымыз, миымызға тоқиымыз. Сонымен балалар, математиканың бұл өмірде қажеттілігі қанша, және неліктен деп ойлайсыздар? Дұрыс айтасыздар, иә? Әрине математикасыз өмір жоқ, өйткені әрбір өміріміз тіпті туған күнінен бастап барлығы математикаға байланысты. Ендеше бүгінгі жауап тақырыбымызды анықтау үшін біз сіздермен берілген мына жердегі өрнектердің мәнін өсу ретін орналастырсақ, бізде сабағымыздың тақырыбы ашығады. Бұны кәнекей жылдамдатып ауша есептеп көрейік. Әр топ кәнекей бір-бір өрнектен бастап мәндерін талқылаймыздар. Сонымен бізде қандай сөз шықты? Формула. Дұрыс айтасыз. Жалпы формула дегеніміз не? Ол не үшін қажет? Біз өмірде қалай оны қолданамыз? Ал қолданатын формулалар, егер білетін болсаңыз, қандай формулалар білесіздер, атап көрсеңіз. Жарайсыздар балалар. Сонымен бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбын анықтап көрейік. Біз сіздермен формула, өмір, қолдану деген сөздерді талқыладық. Неше олай болса бүгінгі тақырыбымыздың аты қалай екен? Дұрыс айтасыздар балалар. Бүгінгі тақырыбымыз күнделікті өмірде формуланы қолдану. Бүгінгі сабақта біз өнімділік, аудан, көлем формулаларын күнделікті тұрмыста немесе есеп шығаруда дұрыс қолдануға жаттығамыз. Ал енді жаттығу барысында әрине бізге топтық жұмыстың әсері өте мол. Сондықтан біз сіздермен топтық жұмысты бастайық. Бастамас бұрын кәнекі есіміз көтерейік. Қандай ережелер бар екен? Дұрыс айтасын, топтық жұмыс барысында біз әрқашан бір-бірімізді таңдап, сыйлап, топпен бірлесіп жұмыс істеу керекпіз. Әр топ мүшесі менің үстеріме келіп, карточкаларды аласыздар. Бұл карточкаларда сіздерде фигура, дүкен, жол, өнім деген сөздер жазылған. Сіздер топқа барып, бұл сөздерге байланысты қандай формулалар бар екен талқылайсыздар. Соған байланысты формулалар жазып, кейін сыныптың алдында қорғайсыздар. Қорғау барысында сіздерден сұрайтыным, жалпы нақты мысалдар келтірушісіңіз. Сонымен тапсырманы орындамасын бұрын, сіздер өзара бір-бірлеріңізді бағалайсыздар. Солай ғой, ал бағалау барысында қандай бізде жетістік критерийлер болады? Бірге талқылап көрейік. Сонымен ең бастысы сіздерді мынау берілген сөздерге формулалар тиісті болу керек. Одан кейін, дұрыс айтасыздар, одан кейін нақты дәлел ретінде сіздер бір мысал келтіре көрсеңіздер, қалай ма? Дұрыс, онда іске сәт. Құрметті әріптестер, бұл жерде балалар тапсырманы орындауға бір 7 минут уақыт жеткілікті. Өйткені балалар оның алдында жалпы формулалардың танысы еді, тапсырмаларды орындай алады. Сондықтан менің ойымша бұл тапсырмаларға уақыт көп керек емес.
әр бір топты ортаға шығып, топтың бір мүшесі шығып, қорғайды. Қаншалықты олар қорғай алатындар, келесі бейне фильмдерден тамаша аласыздар. Бұл жерде 4 топтың қорғау көрсетілген қырларыңызға болады. Өнім сөзді естігенде біз жұмыс формуланы құрастырдыңдар, неліктен? Өткені біз жұмыс жасаған. Жұмысты жасағанда? Жасағанда не береді жұмыс сендерге? Не береді? Өнім береді, дұрыс айтасын. Мысалы, оқушы 1 минутта 9 есеп шығарады. 10 минутта неше есеп шығарады? Біз 9-ды көбейтеміз 10-ға, бізде 90 сөз болады. Ой, есеп болады. Жақсы, рахмет. Фигура сөзі. Түсіп отыр, топтарыңа. Біз түтіл бұрыштын табу үшін периметр алдан және көлем формуласын жаздық. Мысалы, бізге түктөр бұрыштың ені 4 см, ал ұзындығы 6 см. Біз алдан табу үшін, біз 4-ті көбейтеміз 6-ға, тен бізде болады 24 см. 24 см ғана ма? Квадрат. 24 см квадрат. Жақсы. Біз бағасын, санын және құнын біліп келеріз. Біз... Мысалы? Мысалы. Бір сметер 100 тенге тұрады. Ал сонда 5 сметер сенше тенге тұрады. Біз құнын да болып үшін, біз жүрді көбейшіміз бізге тен болады 500 тенге. Сонда 5 дегеміз бұл жерде не? Саны. Ал 100 тенге? Бағасын. Тамаша, жарайсындар. Жол сөзі. Біз жол сөзін естігенде, біз көз алдымызға арақашықтықты елестетеміз. Біз арақашықтыққа байланысты формуларды жаздық. Мысалы, машина 3 сағат, 60 км сағат жылдамдықпен жүрді. 60? Сұрақ. Ол неше километр жүрді. Біз арақашықты табу үшін, біз 60-ты көбейтеміз 3-ке. Бізде 180 километр болады. Жарақсы. Сонымен топтық жұмыс жаңа бір айтып кеткен сияқты бағалау барысында. Мынандай критерийлерге көңіл бөлу керекпіз. Топқа берілген сөзге тиісті форма таба алады, форманы дұрыс жаза алады. Және дәлел ретінде дұрыс мысал келтіре алады. Жарастыр. Сонымен балалар, жаңа сіздердің бірнеше топтар бізде формуларды мысал келтірді. Сонымен қатар нақты формуларды жазды, өз сөздеріне сәйкестендіріп келтірді. Ал енді қазір әр қайсыларыңыз алдында шағын ғана тест берілген сәйкестендіріп тесті. Мына жерде төмен ортада көріп тұрсыздар. Әртүрлі жұмыс, арақашықтық, периметр, көлем, ауданы сияқты сөздер берілген. Оны сіздер жан-жақта берілген формулармен бірге сәйкестендіріп көрсету керексіздер. Бұл өздіктен орындайтын тапсырма. Ал енді тексеріп көрейік. Дұрыс балы. Қарап отырсаңызда өздеріңізді тексере аласыздар. Көлемнің формуласы, аудан, периметр, жұмыс және ара қашықты. Бар білетін формулардың ішінде қай формула бұл жерде жазылмаған? Ол формула не үшін керек? Жақсы, олай болатын болса, дүкенге бірнеше затқа құнын төлеу үшін нені білу қажет? Дұрыс айтасыздар балалар. Заттың саны мен бағасы белгілі болса, құнын қалай таба аламыз? Жарайсыздар, ендеше мына жердегі формулалардың ішінде бізде қандай формула көрсетілмеген? Есепте баға, құн және де санды анықтау барысында берілген есептерге
мына формуланы қолданамыз, иә? Ол үшін кенеке мына есепті шығарып көрейік. Сонымен алатау сабы жасау үшін бірдей бағамен 5 кг және 6 кг алмұрт сатып алған екен. Барлық жемістер үшін 3300 теңге төледі. 1 кг жеміс неше теңге тұрады? Біз бұл есепті шығару үшін кестені қолданамыз, иә? Яғни есептің шартын кесте арқылы құрастырып, шешуін неге былай. Неліктен біз 5 пен 6 санын қостық? Дұрыс айтасыздар. Өйткені олардың бағасы бірдей болғандықтан кейін, ал жалпы құнын 3300 теңге төлегендіктен кейін, біз сіздермен сөйтіп 300 теңге алманың да, алмұрттың да бағасын анықтадық. Бұл жерде біз қандай формуланы қолданамыз? Дұрыс айтасыздар. Біз бағасын табу үшін құнын санына бөлеміз. Ал енді сәл бір сергіп алайық. Жарайсыздар балалар, ал енді күнделікті өмірде біз тек қана дүкенге бармаймыз, сонымен қатар үлес көп болсын, мысалы үйде кілем сатып алу керек болатын болса, сонымен қатар тағы да қандай жағдайда біз алдан белгілерді табамыз? Тамаша, дұрыс айтасыздар. Не көптеген геометриялық фигураларға байланысты, иә? Үйдің мысалы төбесін ауданы табу үшін, еден ауданы табу үшін бөлмені, сонымен қатар тағы да басқа. Ал енді сіздердің алдарыңызда мынандай ғана шағын тест. Қабырғасы 8 метр болатын шаршы тәріздес үлескінің ауданын тап. Байқап отырсаңыздар, балалар, шаршы тәріздес деп тұрғаннан кейін сіздерде 8 метр ғана беріліп отыр. Неліктен? Дұрыс айтасыздар, өйткені шаршының барлық қабырғалары бірдей. Ал енді есімізге түсірейік, ауданның формуласы қандай? Дұрыс айтасыздар. Ал нақты шаршының формуласы қандай? Дұрыс, а көбет деген а. Ендеше бұл жерде бұл ескінің ауданын табу оңай болар, иә? Қанша болады? Дұрыс айтасыздар. 64 метр квадрат. Жарайсыздар. Біз әр ғана оны күрделендіріп жіберейік. Егер де үлескін ауданы 78 метр квадрат болатын болып, ал ұзындығы 12 метр болса, үлескінің ені қанша екен? Негізгі формула бізде S тең A көбейтілген B. Бұл жердегі бізде B-ны табу үшін біз не істейміз? Дұрыс айтасыздар, ауданы біз ұзындығына бөлейміз. Яғни бізде мынандай формула пайда болып, бұл есептің шешуінде ені бізде 6 метр. Тамаша. Өмірде сонымен қатар біз жиі сапарларға шығамыз. Солай болады. Солай ғой балалар. Иә. Сапарға қандай көліктермен шығуға болады? Дұрыс айтасыздар. Пойыз, автокөлік, ұшақ, иә. Жиі қолданатын бізде ол пойыз, иә. Олай болатын болса, сіздерге не қарап отырсаңыздар, екі пойыз қарама-қарсы бағытта шыққан екен. Біреуінің жылдамдығы 70 км сағат болса, екінші жылдамдығы 80 км сағат. Екі сағаттан кейін олар кездеседі. Жалпы бұл екі қаланың ара қашықтығы қанша? Егер де бұл сызба бойынша сіздер өздіктеріңіз басқа есеп құрастырамын десеңіздер, өздіктеріңіз құрастырып көрейік. Қандай екі қаланың ара қашықтығы болуы мүмкін? Жарайсты. Ал қанеке қарастырайын. Расында да есепті шығарып көреміз. Бізде қалай шығарамыз? Ара қашықтығы үшін біз жылдамдықты уақытқа көбейтеміз. Бұл жерде бізде екі жылдамдық берілгеннен кейін не істеуге болады?
Дұрыс айтасыздар. Яғни біз жылдамдықтар өзара бір-біріне қоса аламыз. Өзеті 150-ді біз 2-ге көбейтсек, бізде болады 300 километр. Ал қанеке есімізді бөтсірек. Қанды егі қыланары қашықтығы 300 километр. Дұрыс айтасыздар, балалар, біздің Көкшетау мен Астанамыздың ара қашықтығы 300 километр. Яғни егер де сіздер пойызбен 70-80 километр жылдамдықпен жүрсеңіздер, неше сағаттан кейін кездесуі мүмкін? Дұрыс айтасыздар, 3 сағаттан кейін. Ал жалпы егер де 70 километр сағат жылдамдықпен жүретін болса, 300 километрді неше сағатта жете аламын? Дұрыс. 4 сағат артық минутымен, бізде 20 минутымен дұрыс айтасыздар, жарасыздар балар. Ал енді қазір балалар сіздерге әр топқа әртүрлі жағдаяттар берілмей отыр. Мысалы, егер де сіздердің үйлеріңізге кілем сатып алу керек болатын болса, қандай формуланы қолданасыздар? Егер мектепке оқу құралдарын сатып алу керек болса, қандай формуланы қолданамыз? Жарасыздар. Ал келесі топ сіздерге, егер де сен екі қаланың ара қашықтығын біліп белгілі уақытта жету үшін қандай формуланы қолданасыз? Тамаша. Егер де бір минутта сен екі түйінді шығаратын болсаң, төрт минутта неше түйінді шығара аласыз? Тамаша. Яғни біз сіздермен байқап отырсаңыз, күнделікті өмірде бізге формулалар өте қажет. Неліктен? Өйткені формула арқылы жылдам есептеуге болады. Ал енді қанеке жетістік критерийлерді қайтып келейік. Сонымен бүгінгі білім сабағымызда өнімділік, баға, құн, жол, аудан және көлем формуларын күнделікті тұрмыста немесе есеп шығаруда дұрыс қолдана аламыз ба? Қанеке, бұл сұраққа жауап беру үшін әр балалар сіздердің алдарыңызда мынандай бағалау парағы бар. Егер де қозғалысқа байланысты есептің формуласын біліп, оған байланысты есепті шығара алатын болсаңыздар, иә, егер де әлі де мысалы формуланы білгеніммен есеп шығаруды қолдана алмаймын деген пікірлеріңіз бар болса, жоқ дегенде минус бар. Яғни иә жоққа өздеріңіз белгілерді жасап отырыңыздар. Жақсы, сонымен біздің сабағымыз өз мәресіне жетіп отыр. Бүгінгі сабақтан сіздер нені білдіңіздер? Сөйлемді аяқтап көрейік. Мен маған сабақ бүгінгі сабақта нақты не түсінікті болғанын атап кетсеңіздер. Кәнеке тыңдап көрейік. Жақсы, мен бүгінгі сабақта не білдім? Яғни не білгендеріңіз? Нақтылап айтсаңыздар. Жарайсыздар. Бүгінгі сабақта маған қиын болды. Не қиын болды? Нақтыласаңыздар. Керемет. Жарайсыздар. Рахмет, балалар. Құрметті әріптестер, бүгінгі сабақта жалпы қарастырылған деректер бізде оқу жоспары күнделікті, оқу жетістігін критериалды бағалау, мұғалімдердің ауысқалдықта және де мынау жерде ол терпетру сайтының алған сайты. Енді жалпы бүгінгі сабақтың ақпараты жалпы материалын сіздер жұта болып назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.